Bir dost жігіттің қайны атасы қайтыс болғанда, сонда әйелінің алдында әйел ұстап отқан ғой енді, сөйтіп дүние салғанда. Сонда көзі бір нүктеге қарап, көзі шығып кетейін деп тұр дейді. Сонда менің өмірім бітті ма не деп айтады дейді, болды ма не депті. Ешкім өлім деп ойламайды ғой. Сондықтан да өлім өз андай келдіреді ғой. Өлім деген әп сәтте келеді де болды. Ойламайсың оны. Ертеңге жоспарды құрамызға жатар кезде. Бүтін көрек, сүйтін көрек, ертең барам бір деп звондап қоясың іші. Енді сен ұйқыдан тұра аласың ба, тұра алмайсың ба? Ә, мәселен. Қаншама адам ұйқыдан оянып тұра алмай жатыр ғой. Бара алатын жеріне бара алмай жатыр сондықтан. Мен де сондай ғой. Тек қана пайғамбарлардан ғана рұқсат сұралған дүниеден өтерінде жаныңыз алсақ бола ма деп. Ал ешбір одан кейін ешкімнің жаны сұралған емес. Алла Тағала Құранда айтады ғой, адамның жаны келсе дейді. Ол бір сәтке де кешіктірілмейді, немесе бір сәтке де ерте де алынмайды дейді. Сіз ба? Сондықтан бізде оны қазақ ең дәм тұзы таусылыпты ғой дейді.